Дәмді. Қазір Рекс шақыр. Е, Рекс, тамаққа. Борщ, кайф. Да ё-моё, е, Рекс, тамаққа. Әдейі істейді ғой, тұрғызады ғой, ё-моё. Жарайды, қазір жеп алайық, жартысын жеп алайық. Барып мынаны, Рексті шақырып көрейік. Естімейді ғой, құлақ саңырау. Не істейді? Батутына секіріп жүреді, болды. Жарайды, оп, оп, давай, давай, оп, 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 кірейік. Оп, е, Рекс, үй, Рекс, қайдасың? Рекс, күтеді. Рекс қайда? Е, балконда сияқты. Балконда емес, менің комнатамның төсегінің астында ма? Күте, төсегінің астында да емес. Коробка тұр. Жарайды, келеміз. Ол коробка әлі Рекс ойнаған ғой бір коробкаға. Күтеді, жабайықшы. Жабылмайды ғой мына есік. Далада жоқ, ойнамай отыр. Ойнаса, көріп қаламын уже. Пока что қазір көрейік, достар. Менің комнатамда жоқ сияқты. Иә, жоқ, менің комнатамда вообще жоқ, комнатамда жоқ. А то туалетте тышып ғой. Жарайды, көре салайық. Далада шығады, бірақ бәрібір жуынуы мүмкін. Жоқ, мына жақта да, туалетте де жоқ. А то бірінші этаждан бір жерде, мына жақта да жоқ. Жарайды. Хей, сәлем, достар, мен Микко. Бүгін Рекс жоқ. Қараймын, шақырамын тамаққа, жоқ. Білмеймін қайда екен. Бір коробка тұрды сияқты қасына. Жарайды, қазір далаға шығып, тастап қалып келейік. Жоқ, жоқ, мына жерде көршілерге шықпаған, мен Зейіннің қасына жақындамаған. А то бір коробканың ішінде сияқты анау. Жоқ, коробканың ішінде емес. Коробка тұрды ғой, міне. Ол коробканы танымаймын ғой, бірақ жарайды, соны көре салайық барып коробканы. Ойбай, мына есік тұр ғой менің комнатам. Жарайды, потом жаба саламын. Міне, бір коробка тұр. Міне, мынандай коробка мен алып бермеген бір коробкады, Рекске бермеген бір коробка. А то Рекс, күте тұр, Рекс жоғалған кезде шықты мына коробка. Мынаны кесу керек скотчпен. Жұла алмаймын, мына қатты скотч. Опа, кетті. Барып кіріп шыға салайық. Оп, опа, опа, пышақты алып алайық. Оп, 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 жуып алайық бірінші. Күтеді, әлі қояйықшы. Күтеді, бірінші жеп алайық, болды. Енді пышақты ала салайық. Опа, оп, міне, жуамыз, болды. Енді барып мына коробканы кесу керек. Ішінде не бар бірақ? Жарайды, көре саламыз қазір мына коробканың ішінде не бар екенін. Қазір есікті аш. Ой, өзім комнатамды жаба салайық. Міне, болды. Оп, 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 ақырын, ақырын. Міне, болды. Енді ашып көрейік, не коробка бар мынаның ішінде. Скотч, материалы мықты скотч. Оп, кестік. Опа, опа, енді қолмен ашаймыз. Оп, ой, Рекс, ей, пранк жасаған ғой маған. Ё, крыса, е, бұл, е, шошыттың ғой мені. Жоғалып кетті. Мусордан тауып алған ғой мына коробка. Жатсына, Мико болды, Рекс болды. Рекс маған пранк істеген ғой. Жатсына, Мико болды, Рекс болды. Пока, пока.